Я ничего не буду говорить. Гитлер фашист емес. Ол не? Гитлер фашист емес. Он фашист емес. Он герой емес. С интернета, с этого взяты, с книги, бәрі полкада тұр. Мемлекеттік Брат, сними орден Красной Звезды. Гитлер воевал против этой Красной Звезды. Ты мне не давал? Не давал. Да Гитлер воевал против таких, как он носит. Ты за свои слова отвечаешь? Я что хочу сказать, здесь полурусскоязычным делать нечего, потому что на казахском ни слова не понимаю. Мен әкем соғысқа қатысқан. Мен де әкем соғысқа Мен әкем ұлы отанды соғысқа қатысқан. Мен де айтпақсыз ба немене? Мен де әкем соғысқа қатысқан. Қараңызшы Келіп, мен де соғысқа қатысқан. Қазақша сөйлемейді. Ол ұрыстылар. Шала қазақ. Нұрдәулет қойсайшы. Негізі бұл журналдың бағыты жас өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа мына өткен тарихымызды танытумен және көп кез келген жерде жазыла бермейтін деректерді журналдың кішкентай беттеріне кішкентай ғана ауқымға сыйдырып объективті түрде беретін басылым ретінде қараймын. Бұл журналда кезінде біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан бастап, бірінші номерінен бастап, оның балалық шағы мен осы күнге жеткен дәрежесіне шейін нақты жазылған, подробно жазылған орысша айтқанда. Сол сияқты Шыңғыс хан туралы жазылған, не болмаса жаңағы біздің ана Меккеге барып жүрген жаңағы Мұхаммед пайғамбар туралы жазылған номерлер бар. Және осы Гитлер сияқты фашистердің қатарында тұратын, мысалы біздің қазақ халқына қасірет әкелген Голощекин сияқты, кешегі Сталин, өзімізді жақсы білеміз тарихтан, Сталиннің қазақ халқына жасаған қасіреттерінің бәрін елге жеткізумен айналысып келді. Мен бұл журналда оқып отырғаным тек қана кейбір жерінде біздің оқымысты ғалымдар бар, жаңағы докторларымыз бар деген сияқты ғалымдарымыз, солардан бір сұхбат журнал, бір 55 беттің кейбір жерлерінде сондай сұхбаттар тіркеледі, нақты. Халықтың өз пікірлері жазылады. Соған қарағанда мен ойлаймын, бұл жерде кейбір ғана жаңағы адамдардың Гитлер фашист емес, не болмаса соғысты Сталин бірінші бастаған Гитлерден деген сияқты мен өзімде сенбейтін айғақтарды көрдім. Бірақ оған бола, мына ақпараттық құралдар арқылы, мына КТК сияқты, тағы да сол сияқты Ресейдің сайттары бар ғой. Мына халықтың ортасына ушықтырып, жаңағы ой осындай жарылғап қалбай деген бір нацист бар екен. Гитлерді меңзеп, мына жеңістің осы 69 жылына орай, 125 жылдығына орай шығарыпты деген сияқты бір өтірік бір сөздер салып жүрген. Кстати, журналдың шыққанынан кейін, по-моему, бір 4 күн өткеннен кейін сондай бір мағлұмат жібере салған, 125 жыл толып жатыр екен Гитлердің туғанына. Соған орай деп ұшықтырып жүрген ғой, жаңа түйеде қылып дейді қазақта. Сол жағынан мен кішкене мына былай айтқанда сеніңкіремеймін да, бұл жерде фашизмді уағыздау бір фактілер бар дегенге. Өйткені мына сұхбат берушінің өзінің пікірі ол. Оны, например, тиісті органдар олардан жауабын қай интернеттен алды, қай кітаптың қаншасыншы бетінен алды, ол сұхбат пікірлерін, қай жерден оқыды, қай музейден көрді деген сияқты пікірлерін олар өздері жауап беріп алады. Бірақ енді осынша халыққа танымал тұлға кезінде Казгудың журналистік факультетінің оқытушысы болған Жарылғап Қалыбай деген мен үшін үлгі тұтар тұлға деп айтамын. Өйткені жеке өзім қазақ ретінде, өзім қазақтың бетке ұстар осындай азамат ретінде мен оған басымды иемін. Өйткені ол егер фашизмді насихаттайтын болса, ол Казгудың қабырғасында жүріп, сондай пиғылдармен көзге түсіреді.